Алматы облысындағы Бесағаш ауылында топырақ көшкіні жүрді. Салдарынан екі үйге зақым келген, бірі сүрілді. Ал бірінің жарты бөлігімен ауласы бүлінген бір қуантары тұрғындар дінеман. Зардап шеккендермен жараланғандар жоқ. Жар етегіндегі үйдің ауласын топырақтан тазарту жұмыстары жүргізілді. Ел жұрт Наурыз мейрамын атап өтіп жатқанда Бесағаштағы Бурабай коттеждік қалашығының тұрғындары баспанасыз қалды. Апат 23 наурызда түнгі сағат 12 жарымдар шамасында болған. Тау етегінде топырақ сырғып, онда орналасқан үй опырылып қалды. Мынау қирайын деп тұрған үй қазір қарасаңыз фундамент. Уже почти 40% жердің ауада тұр. Сол себептен де ол үйді полигонға сұлысқа кетеді. Мұнда қазір 300-ден аса түтін бар. Тұрғындардың айтуынша соңғы 7 жылда 4 рет топырақ көшкіні болған. Оған себеп табиғи факторлар емес, кәріз жүйелері дұрыс орнатылмағандықтан дейді жергілікті халық. Құбырдан шыққан су бір жерге жиналып топыраққа сіңеді. Салдары осындай жағдайға әкеледі. Мына жоғары жақта бас кезінде жаңағы тұрғындардың септігі болған, біздің жердің астымен алып өткен. Кейін мына жерде үй салынған кезде котлован қазғанда мына төмен жақтағы үй. Со кәріз суын үйінің астынан котлованнан шығарған глуш деп тастаған, жауып тастаған. Содан мына жақтан тасып мына үстінен су ағатын. Үнген кейін мына жоғарғында жауып тастады. Содан кейін мына таудың астынан, немене менің үйімнің астынан, арғы таудың астынан әлі күнге дейін су ағып тұрады. Міне мына жерде нарықтан ағып тұрады, қысы жазы тоқтамайды. А сол мына топырақтың бәрін жібітіп жатыр. Сол себепті мына опызым болып жатыр. Ал ауыл әкімі жергілікті тұрғындарға үнемі ескерту жасалатынын айтады. Қайғылы жағдайлардың алдын алу үшін тіреуіш қабырғалары да салынған. Өкініштісі сол, жартылай бүлінген үй иелері өз аумағына мұндай тосқауыл салуға рұқсат бермеген. 4 жылдан астам уведомление жылда таратады, жылына 4 рет, 4 мезгіл кезде. Мынау жаңағы тұруға жарамсыз жерлер деген сияқты бір уведомление береді. Қалған үйлер рұқсат беретін газ, узаконить кететін БТИ, ЦОН. Сол себепте елдер деген қазір өкімет тарапынан бұл жерді ешкімге берілмеген. Подпорный стена салынған, алдында тұр ғой бетон. Былтыр көшті, екі үй зардап шекті. Ол стена болмағанда жаңағы подпорный стена бұл үйлер қазір болмайтын еді. Сол подпорный стена сонда мына үйге жасалмаған ба? Жасалған, кетіп көрдім ортасында. Оқиға орнына облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дереу жеткен. Тұрғын үйлерді топырақтан тазарту жұмысына 30-ға жуық адам, 7 техника жұмылдырылыпты. Мына жерде комиссия отырысын өткізіп, Талғар ауданының әкімшілігімен бірлесіп, 28-ші үйді толықтай үйде құрылысын бұзу туралы шешім келтірдік. Бүгінгі таңда уже жаңа қауіптің алдын алып, бір құлайын деп тұрған үйдің құрылыс материалдарын толықтай бұзып, яғни демонтаж жүргізіп тастадық. Қазіргі кезде алдыдағы жұмысымыз топырақ көшкін ұстайтын, яғни үлкен кедергі бекет жаңа стенасы бар. Сол стенаны толықтай жоғарылатып, жасау туралы шешімге келді. Қазір бұл аумақ департамент бақылауында. Тұрғындарға хабарламалар жіберіліп, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақбота Оралғызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.